Спорт жаңалықтары. Өңірде жасөспірімдер, жастар және ересектер арасында Номад MMA-дан Қазақстан Республикасының кубогы өтті. Бүгінде Номад MMA Республикалық Федерациясы табысты жұмыс істеуде. Оның филиалдары әр ірі қалада бар. Ал бұл турнирді аталған филиал ұйымдастырған. Байрақты бәсекеге республиканың әр өңірінен 200-дей мықты спортшы қатысты. Бұл біріншіліктің облысымызда өткізу себебі алдымен жастарға салауатты өмір салтын насихаттау және үлкен спорт бағытына жол ашу. Ал алға қойған ең үлкен мақсат осы турнирден ең мықтыларды іріктеп, Азия әлем чемпионатында Қазақстанның спортшыларын Номад MMA тұжырымы бойынша дайындау. Байрақты бәсекенің ашылу салтанатында облыстық спорт және дене шынықтыру басқармасы басшысының міндетін атқарушы Нұржауған Тілеуова сөз сөйлеп, спортшыларға сәттілік тіледі. Бүгінгі жарысқа қатысушылар, ата-аналар, қонақтар, баршаңызды Атырау облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы тарапынан жасөспірімдер, жастар және ересектер арасында Қазақстан Республикасының кубогының ашылу салтанатымен құттықтаймын. Бүгінгі жарысқа қатысушыларға сәттілік тілеймін. Жарысымызда жарақат болмасын. Бүгінгі жарыстың Атырау қаласында өткізілуі біздер үшін үлкен мәртебе. Мына республика көлемінде Номад MMA спорт түрінің дамуына әсерін тигізеді деп біздер ойлаймыз. Барлық спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Атырау облысында кубокты бірінші рет өткізіп жатыр, үшінші мәрте. Біріншілікті өткізіп жатқан себебіміз осы Қазақстанда, Атырауда өзіміз жастарымыздың спорт жағынан күшейтіп, өзге елде өзінің өнерлерін жоғарғы деңгейде көрсетуін қалаймыз. Ең басты мақсатымыз сол. Бұл енді өткізіп жатқан Қазақстан біріншілік, Қазақстанның шет-шетінен ең мықты-мықты спортшылар жиналды. Шамамен 200 шақты спортшылар жиналып, осы жоғары деңгейде өтіп жатыр деп ойлаймыз. Қонақтар, спортшылар, бапкерлер, ата-аналар өздерінің жақсы ойларын қалдырып, жақсы ойларымен қабылдап жатыр.